ОПЕК ұйымына мүше мемлекеттер мұнай өндірісін қайта арттыратын болды. Мұндай шешім ұйымға қарасты мониторинг комитетінің отырысында қабылданды. Бұған дейін Қазақстан, Ресей, Әзербайжан секілді бірнеше ел қара алтын өндірісін тәулігіне 9 миллион 700 мың баррельге азайтқан. Енді өндіріс тәулігіне 2 миллион баррельге артып, қысқарту 7 миллион 700 мың баррельге дейін азайды. Жаңа келісім бойынша кен орындарында жұмыс 1 тамыздан басталады. Бүгінде Брент мұнайының бағасы 43 доллар төңірегінде. Баға тұрақта, бұған өндірістің азайтылып, тапшылықтың қолдан жасалғаны себеп болып отыр. Бірақ баға тағы құлдыраса, өндіріс көлемі қайта қысқармақ. Қатысушылар келісімнің әлемдік мұнай индустриясына оң ықпал еткенін атап өтті. Әртүрлі себептермен өз міндеттерін толық орындай алмаған бір қатар елдер мұнай өндіру көлемін қосымша қысқартуға дайын екендерін айтты. Қазақстан өз кезегінде міндеттемелерді орындауға дайын.